Абай Құнанбай ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып саттанба, ойнап басқа кіруге, бес нәрседен ғасық бол, бес нәрседен асық бол. Адам болам десеңіз, тілегін оның алдында, оған қайғы десеңіз, өсек отырып мақтанса, еңсек бекер мансаспақ. Бес паным білсеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой.